Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар, сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Алсейітов Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы синус x тең синус x теңдеуін шеш. Мен бұған дейін осы теңдеуді шешудің бір тәсілін көрсетіп, бейнеролик жариялағанмын. Ол роликке сілтеме осы роликтің астында жазбада болады және роликтің жоғары жағындағы жүгіртпеге де шығатын болады. Міндетті түрде ол тәсілді қарап алыңыздар. Бүгінгі қарастыратынымыз осы теңдеуді шешудің екінші тәсілі. Сонымен есептің шарты синус x тең синус x теңдеуін шеш. Шешуі. Қазір мен синус альфа тең синус бетта түріндегі теңдеуді шешудің дайын формулаларын келтіремін. Бірінші формула альфа тең бетта плюс 2πn. Мұндағы n тиісті сырты, яғни n бүтін сан. Сонда қараңыздар, егер синус альфа тең синус бетта деген теңдеу берілген болса, альфа мен бетта 2π-ге ғана ажыратылады. Яғни, біреуі екіншісінен 2π-ге ғана өзгеше болады. Бұндағы 2π период қасына n-ді қосамыз, сонда бұларды нүкте 2π периодтан кейін айналып келіп отыратын периодты нүкте деп есептеуге болады. Екінші формула синус альфа тең синус бетта теңдеуінің шешімі мына түрде болады. Яғни альфа тең пи минус бетта плюс 2π к. Мұндағы к тиісті сәт, яғни к бүтін сан. Бірінші формуладан айырмашылығы, бірінші формулада бұл бетта болды оң жағында, ал екінші формулада пи минус бетта. Біздің жағдайымызда альфаның орнында 3х тұр, беттаның орнында x тұр. Бірінші жағдайды қолданамыз, бірінші формуланы қолданамыз. Альфа тең бетта плюс 2πn, n тиісті z. Сонда біздің теңдеуіміз мына түрде болады. 3x тең x плюс 2πn, n тиісті z. Мына теңдеудің оң жағындағы x-ті сол жаққа шығарамыз. 3x минус x 2x-ға тең болады. Сонда бізде 2x тең 2πn n тиісті z түріндегі теңдеу болады. Бұл теңдеуден x-ті табамыз. Алдыңғы теңдеудің екі жағында 2-ге бөліп, x тең πn n тиісті z түріндегі шешім аламыз. Сонымен біз берген теңдеудің бірінші шешімдер сериясын алдық. Енді мына екінші формуланы қолданамыз. Бізде альфаның орнында 3x тұр, ал беттаның орнында мына жерде x тұр. Олай болса бізде 3x тең пи минус x плюс 2π к, к тиісті z түріндегі теңдеу алынады. Бұдан енді оң жағындағы минус x-ті сол жаққа шығарамыз. Таңбасы қарама-қарсы өзгеріп, сол жаққа плюс x болып шығады, сонда 3x плюс x 4x-ті береді. Нәтижесінде 4x тең пи плюс 2π к, к тиісті z түріндегі теңдеу аламыз. X-ті табу үшін теңдеудің екі жағында 4-ке бөлеміз. Нәтижесінде x тең 4-тен π плюс 2-ден πk, мұндағы k тиісті z түріндегі шешімдер сериясын аламыз. Сонымен екінші жағдайды да толығымен қарастырдық. Сонымен есептің жауабы бірінші сериясы x тең πn n тиісті z, шешімдердің екінші сериясы x тең 4-тен π плюс 2-ден π к, к тиісті z. Сонымен есепті толығымен шығардық. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта синус 3x тең синус x теңдеуін шешудің екінші тәсілін көрсеттік. Бұл тәсіл синус альфа тең синус бетта теңдеуін шешудің дайын формулаларды қолдану тәсілі. Егер сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.